Заңды тұлғаларды тіркеуді азаматтарға арналған үкімет жүргізетін болады. Бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізілген болатын. Заңға сәйкес заңды тұлғаларды мемлекеттік тіркеу және коммерциялық ұйымдардың филиалдары мен өкілдіктерін есептік тіркеу бойынша функциялар Әділет министрлігінен азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына берілді. Атап айтқанда, акционерлік қоғамдарда, мемлекеттік кәсіпорындарда, барлық коммерциялық ұйымдарды мемлекеттік қайта тіркеу, тарату, филиалдар мен өкілдіктерді қайта тіркеу қызметтері құжаттардың қолданыстағы заңнамаға сәйкестігі туралы құқықтық сараптама жүргізуді талап етеді. Заңды тұлғаларды тіркеу азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының құзырына өтті. Яғни бұның қарапайым халықтарға ешқандай өзгерісі жоқ. Бұрынғыша қалай халыққа қызмет көрсету орталығынан құжаттарын тапсырса, солай тапсыра береді. Алайда орындаушы орган бұрын жаңағы Әділет министрлігінің құзырында болса, қазіргі таңда азаматтарға арналған мемлекеттік корпорациясының құзырына өтті. Шағын кәсіпкерлік субъектісін тіркеу керек болса, азаматтар оны egov.kz электронды үкімет порталы арқылы тіркей алады.